Облыста ауылдық жерлерді дамыту жұмыстары жыл сайын қарқын алып келеді. Жуырда Жаңақала топтық су құбырының құрылысы аяқталғанын айтқан едік. Құлшық жерасты су құбыры арқылы 8 елді мекендегі әр шаңыраққа тіршілік нәрін жеткізу көзделгенді. Бүгінде жоспар 100% жүзеге асырылып, шалғайдағы ауылдар сапалы ауыз сумен қамтылды. Жаңақала топтық су құбырының құрылысы өткен жылдың тамыз айында басталды. Шалғай ауылдарға тіршілік нәрі Құлшық жерасты су қорынан тартылды. Құбырдың жалпы ұзындығы 145 шақырым, ал жобалық құны 2 миллиард 522 миллион теңге. Бүгінде аудан орталығымен қатар Мәстексай, Мұқыр, Сарыкөл, Жаңажол, Көпжасар, Жаңақазан және Жуалы елді мекендеріне таза су жеткізілді. Жерасты суы бірде болса, бірде болмай қалады. Су алу өте қиын болды. Судың тапшылығы өте қиын болды, сондықтан ауылдастар судың қадірін біліңіздер. Ауыл тұрғындары өте қуанышты, барлық үйге де су қосылып тұр, Мәштексайда да, Мұқырда да. Құдықтан сапасыз су тұтынып келген ауыл ағайындары бұл күнді ұзақ күтті. Енді міне көрген бейнеттері артық алып, мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп отыр. Әсіресе Нарынқұмның етегінде орналасқан Жуалы елді мекенінде таза су тапшылығы басты түйткілге айналған еді. Қазылған құдықтардың көбісі тек мал шаруашылығына ғана жарайтын. Сондықтан санаулы тұщы құдықты 100-ге жуық отбасы ортақ мүлікке айналдырған. Бүгін ауылымызға таза ауыз су келіп жатыр. 2 жыл бұрын мектеп салынып еді. Бүгін қосымша тағы да жақсы қуаныш болып жатыр. Сонымен бірге биыл ауылымызға газ да қосылғалы отыр. Осындай саясаттарды жүргізіп отырған елбасымызға ауыл тұрғындары атынан және мектеп ұжымы атынан өз алғысымды білдіргім келеді. Айта кетейік, облыс бойынша елді мекендердің сапалы ауыз сумен қамтылу деңгейі жыл соңына қарай 45% құрайды, ал келер жылы бұл көрсеткішті 50%-ға жеткізу жоспарлануда. Екебан Смадияров, Ержан Тойлыбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.